Бұл сабағымызда қозғалысқа байланысты есептерді шығарамыз. Қозғалысқа байланысты есептерде негізінен мына формуланы пайдаланамыз. Бұл жердегі S дегеніміз жүрілген жол, V дегеніміз жылдамдық, T дегеніміз уақыт. Енді осы формуланы түрлендіріп уақытты табатын болсақ, мына формуламен есептейміз, жылдамдықты табатын болсақ, мына формуламен есептейміз. Енді бұлардың өлшем бірліктеріне тоқталайық. Бірінші жолдыкі. Жолдың өлшем бірліктері бізде километрмен немесе метрмен есептеледі. 1 километрде 1000 метр болады. Егер түрлендіру жасасақ, осыны қолданатын боламыз. Одан кейін уақыттікі. Уақыттікі сағатпен, минутпен, болмаса секундпен өлшем бірлігі. Ал жылдамдықтыкына келетін болсақ, жылдамдықтыкі негізінен километр сағат, болмаса метр секундпен есептелінеді. Енді орташа жылдамдықты есептеу формулаларына тоқталайық. Бірінші жағдай, егер де дене уақыттың жартысын V1 жылдамдықпен, ал қалған жартысын V2 жылдамдықпен жүріп өтетін болса, онда мына формуланы қолдану арқылы орташа жылдамдықты табамыз. Ал дене жолдың жартысын V1 жылдамдықпен, қалған жартысын V2 жылдамдықпен жүретін болса, мына формуланы қолданатын боламыз. Бірінші есеп. Автокөлік 4 сағатта 400 км жүріп өтті. Егер ол жылдамдығын 5 км сағатқа азайтса, автокөлік осы уақытта қандай қашықтықты жүріп өтеді? Алдымен бастапқы жылдамдықты тауып алайық. Жылдамдықты табу формуласы S бөлінген T. S деп отқанымыз бұл жерде 400 км. Ал T дегеніміз уақыт, ол 4 сағат. Екеуін бөлетін болсақ, 100 км сағат шығады. Енді осы 100 км сағатты 5 км сағатқа азайтқан екен. Сол кезде 95 км сағат шығады. Енді бізге осы 95 км сағат жылдамдықпен 4 сағатта қанша жолды жүргенін табуымыз керек. Ол бойынша S тең болады V көбейілген T. Яғни бұл жерде B-ның орнына 95 км сағатты қоямыз, уақыттың орнына 4 сағатты қоямыз. Екеуін көбейтетін болсақ, 380 км шығады. Екінші есеп. Арасы 600 км болатын екі қаладан бір-біріне қарсы екі жүк көлігі шықты да 5 сағаттан кейін кездесті. Егер бірінші көліктің жылдамдығы 70 км сағат болса, екінші көліктің жылдамдығын табыңыз. Бұл есепті шешу үшін былай сызып алайық. Мына екі ара қашықтық 600 км болсын. Мынау біріншісінің жылдамдығы 70 км сағат дейді, былай қарай жүрсін. Екіншісіндегі белгісіз, ол да былай қарай, яғни екеуі бір-біріне қарама-қарсы жүрсін. 5 сағат уақыт өткеннен кейін екеуі кездесті дейді. Айталық, мына жерде кездессін екеуі. Осы жерге кездескенге дейін біріншісінің жүрген жолын S1 деп алайық. Яғни мына аралықты S1, мына аралықты S2 деп алайық сәйкесінше. Сонда біріншісі 70 км сағат жылдамдықпен 5 сағат бойы жүрген, нәтижесінде 350 км жүрген. Ал екіншісі X км жылдамдықпен 5 сағат бойы жүрген. Енді S1-дің мәні 350-ге тең болатын болса, 600-ден сол 350-ді алып тастаймыз. Сол кезде 250 шығады. Сонда S2-міз 250-ге тең екен. Сәйкесінше S2-нің орнына 250-ді қойып, X-тің мәнін табатын боламыз. Бұдан X-тің мәнін табуымыз үшін 250-ді 5-ге бөлеміз. Сол кезде 50 шығады. Сонда екінші көліктің жылдамдығы 50 км сағатына екен.
Үшінші есеп. Айдын мен сәуленің бір сағатта жүрген жолдарын салыстырыңыз. Бұл есепте айдын мен сәуленің бір сағатта жүрген жолдарын салыстыруымыз керек. Олай болатын болса, бірінші айдынның бір сағатта жүрген жолын табайық. Ол үшін бізге айдынның жылдамдығы керек. Айдынның жылдамдығын табуымыз үшін мына 12 километрді 2-ге бөлеміз, 2 сағатқа. Сол кезде 1 сағат, оның жылдамдығы шығады, ол 6 километр сағат болады. Сонда ол 1 сағатта 6 километр жүреді деген мағына береді. Келесі, сәуленің 1 сағатта жүрген жолын табуымыз үшін оның да жылдамдығын табуымыз керек. Оның жылдамдығын табу үшін мына 6 километрді 2 сағатқа бөлеміз. Сол кезде 3 километр сағат шығады. 3 километр сағат деген сөз ол 1 сағатта 3 километр жүреді деген мағына береді. Сондықтан оның 1 сағатта жүретіні 3 километр болады. Енді бұл жерде дұрыс жауапты табу үшін бірінші А вариантына тоқталайық. А-ның мәні яғни айдынның 1 сағатта жүрген жолы 6 километр дейді. Осы тең болу керек сәуленің 2 сағатта жүрген жолына. 3-ке 2-ні көбейтсек 6-ны береді. Сондықтан дұрыс жауабы А нұсқасы. Төртінші есеп. Ерлан тауға 40 км сағат жылдамдықпен барып, 60 км сағат жылдамдықпен қайтты. Жол бойындағы орташа жылдамдығын табыңыз. Бұл есепте былай елестетейік. Айталық мынау тау болсын. Ерлан мына жерде тұр. Ерлан баратын кезде 40 км сағат жылдамдықпен барады. Ал қайтар жолында 60 км сағат жылдамдықпен қайтады екен. Ой болатын болса, бұл жерде жалпы жолы барып қайту ұзақтығы болып тұр. Егер де бару жолын x деп алатын болсақ, қайту жолы да x болады. Сонда барлық жолымыз 2x болады. Осы 2x-тің жартысын 40 км сағат жылдамдықпен, жартысын 60 км сағат жылдамдықпен жүру деген. Яғни ол алдында айтып өткен жолдың жартысын v1, жолдың қалған жартысын v2 жылдамдықпен жүріп өтсе деген формула бар тұғын. Сол формуланы қолданамыз. V орташа тең болады 2 еселенген V1 көбейтілген V2 бөлінген V1 қосылған V2. Олай болатынша жазамыз 2, 40, 60, астына 40 қосу 60 жазамыз. Енді мынау 100 болады, аналарды көбейтетін болсақ 4800 болады. Бұл жерде 4800-ді 100-ге бөлетін болсақ 48 шығады. Сонда жауабы 48 км сағат болады. Бесінші есеп. Ара қашықтығы 100 км, екі пункттен бір уақытта бір-біріне қарай, бірінің жылдамдығы 15 км сағат, ал екіншісінің жылдамдығы 10 км сағат болатын екі атты адам шықты. Бірінші атты адамның қасында 20 км сағат жылдамдықпен иті еріп келеді. Ит екінші атты адамды кездестіргеннен кейін қайтадан артқа қарай жүгіріп бірінші атты адамның қасына келді. Ит осылайша екі атты адам кездескенше ары-бері жүгірді. Ит барлығы неше километр жол жүрді? Есептің берілген шарты бойынша иттің жүрген жолын табуымыз керек. Бұл жерде иттің жылдамдығы тұрақты болғандықтан біз V көбейтілген T формуласын бірден қолдансақ болады. Бұл жерде иттің жылдамдығы 20-ны қоямыз, ал уақыты белгісіз, соны анықтауымыз керек. Ол үшін былай істейміз. Біріншісі, былай қарай V1 жылдамдықпен жүрген, оның жылдамдығы 15. Екіншісі, соған қарама-қарсы бағытта V2 жылдамдықпен, яғни 10 км сағат жылдамдықпен жүрген. Енді екеуінің арасы 100 км. Осы екеуі кездескенше қанша уақытта жүретінін табуымыз үшін біз жалпы жолдың ұзындығын жылдамдыққа бөлуіміз керек. Бұл жерде жылдамдықты былай ескеруге болады. Мына бағыт біріншісі, мына бағытта 15 км мен екіншісі 10 км мен жүреді. Яғни әр сағат сайын екеуі бір-біріне 25 км сағат жылдамдықпен жақындайды. Сондықтан біз 100 километрді 25-ке бөлеміз. Сол кезде 4 сағат шығады. Олай болатын болса, екеуі кездескенше 4 сағат кететін болса,
итте 4 сағат бойы жүгірген. Сонда ит жалпы 80 километр жол жүрген. 6-шы есеп. Пойыз ұзындығы 475 метр көпірден 45 секундта өтті. Ал станция кезекші тұсынан 20 секундта өтті. Пойыздың ұзындығын табыңдар. Бұл есепті шешу үшін берілген шартқа сәйкес сызба сызайық. Мынау бізде көпір болсын. Ұзындығы 475 метр. Енді пойыз осы жерге алдына кеп тұр деп ойлайық, көпірдің алдына. Сөйтіп осы жерден бастап, ол көпірден шығып кеткенше жүреді, өтіп кеткенше. Енді пойыздың ұзындығын x деп алайық. Сонда пойыздың басы бастапқыда мына жерде тұрса, оның ең соңында ол көпірден шыққан кезде оның пойыздың басы осы жерге келеді. Бізде пойыздың ұзындығы x-қа тең. Сондықтан біздің пойыздың жүрген жолына мән беретін болсақ, бұл жерде 475 қосылған x метр жол жүреді. Осынша жол жүруге 45 секунд уақыт кеткен екен. Енді станция кезекшісі дейді. Станция кезекшісін бір нүкте ретінде қарастырайық. Осы жерге пойыз келіп тұр, ұзындығы x метр болатын. Және ол пойыз осы жерден осы адамның тұсынан өтіп кету керек. Олай болатын болса, пойыз бастапқыда мына жерде басып тұрған, сөйтіп ол мына жерге дейін жүріп өтті. Олай болатын болса, оның жүрген жолы x метр. Сол x метрді жүріп өтуіне 20 секунд уақыт кеткен. Енді қарапайым пропорция арқылы шығарамыз. Бірінші 45-ке x-ті көбейтеміз. Сол кезде 45 x шығады, ол тең болады. 475 қосылған x-қа 20-ны көбейтеміз. Бірінші 475-ке 20-ны көбейтеміз. Ол кезде 9500 шығады. Одан кейін 20-ға x-ті көбейтеміз. Сол кезде 20 x шығады. Енді x-тарды бір жаққа жинақтайтын болсақ, 45 x азайтылған 20 x тең 9500. Бұл кезде 25 x шығады, ол 9500-ге тең. Бұдан x-тің мәнін табатын болсақ, 9500-ді 25-ге бөлеміз. Сонда 380 шығады екен. Яғни пойыздың ұзындығы 380 метр. 6-шы есеп. Ұзындығы 150 метр болатын пойыз бағанның жанынан 13 секундта өтті. Бұл пойыз ұзындығы 600 метр болатын туннелден қанша секундта өтеді? Бұл есепте алдыңғы есепке ұқсас. Яғни, бұл жерде пойыздың ұзындығы белгілі болып тұр, ол 150 метр екен. Ол қандай да бір бағанның жанынан дейді, 13 секундта өтеді екен. Олай болатын болса, бұл бағанның жанынан өту үшін сол 150 метрді жүріп өту керек. Сонда 150 метрді 13 секундта жүрді деп жазып алайық. Енді бұл пойыз ұзындығы 600 метр болатын туннелден дейді. Туннелдің ұзындығы 600 метр екен. Олай болатын болса, пойыз осының алдына кеп тұрса, бұдан өту үшін ол 600 метр және өзінің ұзындығындай тағы жол жүріп өту тиіс. Сол кезде болуымыз 600 қосылған 150 болады. Сонда барлығы 750 метр жол жүру керек. Соны x секундта жүру өте деген. Бұдан x-тің мәнін табатын болсақ, 750-ді 13-ке көбейтеміз. Сөйтіп оны 150-ге бөлеміз. 150 мен 750-ді қысқартатын болсақ, 5 шығады. 5-ке 13-ті көбейтетін болсақ, 65 секунд шығады. Сонда ол жерден 65 секундта өте деген. 7-ші есеп. Қасқыр өзінен 83 метр қашықтықтағы түлкіні 16,7 метр секунд жылдамдықпен қуды. Түлкі қасқырдан 10,2 метр секунд жылдамдықпен қашты. Қасқыр түлкіні неше секундтан кейін қуып жетеді? 6-мен былай сызып алайық. Мынау қасқырдың орны болсын, тұрған орны. Мынау түлкінің орны. Екеуінің арасы 83 метр екен. Енді бұл жерде қасқыр түлкіге қанша уақытта қуып жететінін табуымыз үшін біз
екеуінің тұрған орындарының айырмашылығын табамыз. Дәл сол сияқты жылдамдықтарының да айырмашылығын табуымыз керек. Енді бұл жерде екеуінің орындарының айырмашылығы 83 метр болып тұр, ал жылдамдықтарының айырмашылығы белгісіз. Оны табуымыз үшін қасқырдың жылдамдығынан түлкінің жылдамдығын азайтамыз. Олай болса, алдымен 16-тан 10 аламыз, сол кезде 6,7-ден 3 шығады, азайтылған 2-ден 1 тұрады. Енді ары қарай біз бұлай жасақ болады, 5,7-ден 10 деп алсақ болады, азайтылған 2-ден 1. Ортақ есеп 14-тен болады, сонда мынаған 2-ден, мынаған 7-ден береміз. Сонда 5,14-ден 10-ға 2-ні өйтсек 20, одан 7-ні алсақ 13 шығады. Сондықтан біз 83-ті 5,14-ден 13-ке бөлуіміз керек. Біз енді бұны бұрыс бөлшекке айналдырып алатын болсақ, 14-ті жазамыз. 14-ке 5-ті көбейтсек 70, 70-ке 13-ті қоссақ 83. Сонда жылдамдығы 83 бөлінген 14-ке тең екен. Бөлу ережесіне сәйкес 83 өз орнында тұрады. Бөліміндегі 14-тен 83 орын ауысады. Яғни 83 астына түседі, 14 үстіне көтеріліп, екеуі көбейтілетін болады. Бұл жерде 83 пен 83 қысқарады, сонда 14 секунд шығады. Яғни 14 секундтан кейін қасқыр түлкіні қуып жетеді. 8-ші есеп. Әсел мектепке жаяу келіп, қайтқанда автобусқа мінсе, онда ол барлық жолға 1,5 сағат жұмсайды. Егер екі жағына да автобуспен барса, барлық жолына 40 минут жұмсайды. Егер Әсел мектепке жаяу барып жаяу келсе, барлық жолға қанша уақыт жұмсайды? Бұл есепті шешу үшін алдымен былай істейік. Мынау бізде мектеп болсын. Мынау Әселдің үйі болсын. Осы қандай да бір ара қашықтықты береді екен. Енді осы аралықты жүріп өтуге, егер де жаяу жүретін болса, оған кететін уақыты ТЖ деп алайық. Ал автобуспен жүруге кететін уақыты ТА деп алайық. Енді бірінші берілген шартына сәйкес Әсел мектепке жаяу келіп дейді. Олай болса, оған кететін уақыт ТЖ болады. Одан кейін қайтқанда автобусқа мінсе дейді. Ондай болса ТА болады. Осыған барлығы 1,5 сағат кеткен екен. 1,5 сағат дегеніміз ол 90 минутты береді. Одан кейін егер екі жағына да автобуспен барса дейді. Яғни барарда да автобус, қайтарда да автобус деген сөз. Осыған 40 минут уақыт кетеді деген. Енді мына теңдеуден мына екеуін қосатын болсақ 2 ТА болады. Осы 40 минут екен. Сонда автобуспен мына ара қашықтықты жүріп өтуге кететін уақытымыз 20 минут болып шығады. Енді бұл жерде бізге Әселдің жаяу жүргенде қанша жол жұмсайды, соны анықтауымыз керек. Ол ТЖ-ны табуымыз үшін 90-нан 20-ні азайтамыз. Сол кезде 70 минут кетеді. Енді бізге табу керек жаяу барып, жаяу қайтуға. Жаяу баруға 70 минут, жаяу қайтуға тағы 70 минут кетеді. Сонда 140 минут болады. 140 минут дегеніміз 2 сағат 20 минут. Тоғызыншы есеп. Суретте Арғын мен Жәнібектің қозғалыс графигі уақытына қарай жүрген жолдары көрсетілген. Олар бір бағытта, бірақ әртүрлі уақытта жолға шыққан. Арғын мен Жәнібектің жылдамдықтарын табыңыз. Бұл есепте алдымен Арғынның жылдамдығын табайық. Жалпы жылдамдықты табу үшін жүрілген жолды уақытқа бөлуіміз керек. Енді Арғын сағат 9-да шыққан, сөйтіп мына жерге жеткен кезде 4,5 километр жол жүрген екен. Енді осы 4,5 километр жолды 9-да шықса 11,5-ға дейін жүріп өткен. 9-дан 11,5-ға дейін 2,5 сағат бар. Сондықтан біз S-тің орнына 4,5 километр, уақыттың орнына 2,5 сағатты қоямыз. Сонда 1,8 километр сағат шығады. Енді Жәнібектің жылдамдығын табатын болсақ, бұл да осы формуламен есептелінеді. Жәнібек сағат 8-де шыққан, сөйтіп мына аралыққа жету үшін 4,5 километр жол жүрген. Оған кеткен уақыты
12-ден 8-ге дейін, яғни 4 сағат кеткен. Сонда уақыттың орнына 4 қоямыз, жүрілген жолдың орнына 4,5 қоямыз. Бұл екеуін бөлетін болсақ, 1,000-нан 125 километр сағат шығады. Сонда дұрыс жауабы С нұсқасы болады. 10-шы есеп. Ара қашықтығы 59 километр ауылдан бір-біріне қарама қарсы 2 жаяу адам жолға шықты. Бірінші жаяу адам 2 сағатта 7 километр, ал екінші жаяу адам 3 сағатта 8 километр жүреді. Егер екінші жаяу адам бірінші жаяу адамға қарағанда 1 сағат кеш шыққан болса, бірінші жаяу адам кездескенге дейін неше километр жол жүрген? Бұл есепті шешу үшін алдымен былай сызып алайық. Мына жақтан былай қарай бірінші жолаушы шықсын, былай қарай екінші жаяу адам шықсын. Енді алдымен бірінші жаяу адамның жылдамдығын табайық. Жылдамдықтың табу формуласы S бөлінген Т. Бірінші жаяу адам 2 сағатта 7 километр. Сондықтан S-тің орнына 7, уақыттың орнына 2-ні қоямыз. Бұл 3,5 болады. Келесі V2. Ол кезде 8 километрді 3 сағатта жүргендіктен 8 бөлу 3-те боламыз. Одан кейінгі тағы шартында екінші жаяу адам 1 сағатқа кеш шыққан екен. Олай болса бізде бірінші жаяу адам алдымен 1 сағат жол жүріп алған. Олай болатын болса біз 59-дан соның 1 сағаттық жолын азайтамыз 3,5. Сол кезде 55,5 шығады. Сонда мына жағында қалған аралық 55,5-ке тең екен. Мына нүктеден бастап, екеуі де бір-біріне қарама-қарсы қозғалғандықтан, біріншісінің жылдамдығына екіншісінің жылдамдығын қосамыз. Ортақ еселік 6-дан болады. Мынаған 2, мынаған 3 береміз. 3 жердегі 7 21, 2 жердегі 8 16. Екеуін қосатын болсақ, 37 бөлінген 6 шығады. Бұл 37 бөлінген 6 дегеніміз, екеуі әр сағат сайын бір-біріне осынша километр жылдамдықпен жақындайды деген мағына береді. Олай болатын болса, осы аралыққа қанша уақыт кететінін тауып алайық. Оны табуымыз үшін жалпы жолды осы жылдамдыққа бөлеміз. Ол 55,5, соны 37 бөлінген 6-ға бөлеміз. Енді 55,5 дегеніміз 55,2 деген мағына береді. Бұны бұрыс бөлшекке айналдыратын болсақ, 2-ден 111 болады. Олай болса біз 55,5-ті 2-ден 111 деп жазамыз. Одан кейін бөлуді көбейтуге айналдырып, 37 мен 6-ның орнын ауыстырамыз. Яғни 37 бөліміне түсіп, 6 алымына келеді. 37 мен 111-ді қысқартатын болсақ, арада 3 болады. 6 мен 2-ні қысқартатын болсақ, тағы 3 болады. Сонда 9 сағат. Яғни мына аралыққа 9 сағат уақыт кетеді екен. Енді есептің шарты бойынша бізге бірінші жаяу адамның жүрген жолы керек. Ол бастапқыда 2-ден 7 километрді өзі жүріп алған. Одан кейін дәл осы жылдамдықпен 9 сағат жүрген. Осы екеуін қосатын болсақ, бірінші жаяу адамның қанша жол жүргендігі шығады. 2-ден 7 қосылған 2-ден 63. Екеуін қосатын болсақ, 70 болады. 70-ті 2-ге бөлетін болсақ, 35 шығады. Сонда екеуі кездескенге дейін бірінші жолаушы 35 километр жол жүрген. 11-ші есеп. Қала ішіндегі жеңіл көлік жылдамдығының уақыт аралығындағы өзгерістері кестемен көрсетілген. Егер жеңіл көлік кестедегі уақыт аралығын көрсетілген жылдамдықпен тұрақты жүріп отырса, мысалы 3-ші минутта 45 км сағат, онда 10 минутта жүріп өткен жолын анықтаңыз. Бұл есепте 10 минутта жүрген жолды анықтау керек. Жол формула бойынша S тең болады V көбейтілген T. Енді бұл жерде Т беріліп тұр екен, ол бізде 10 минут. Енді осы 10 минутты сағатқа айналдыру үшін біз 10-ды 60-тан 1-ге көбейтеміз. Себебі
минут дегеніміз сағаттың 60-тан 1 бөлігі. Сол кезде 0 мен 0 қысқарады, сонда 6-дан 1 шығады. 6-дан 1 сағат екен. Енді бізге жылдамдықты табу керек. Жылдамдықты тапқан кезде бұл жерде әр минутта әртүрлі жылдамдықпен жүргендіктен орташа жылдамдықты табуымыз керек. Сол орташа. Орташа жылдамдықты табу үшін бұл жерде әрбір минуттағы жылдамдықтарды қосып, олардың санын 10-ға бөлеміз. Егер бұлардың барлығын қосатын болсақ, 690 шығады екен. 690-ды 10-ға бөлеміз, сол кезде 69 шығады. Яғни әр минуттағы орташа жылдамдығы 69 километр сағат жылдамдыққа тең болып тұр. Олай болатын болса, V-ның орнына 69, T-ның орнына 6-ны қоямыз. Енді 69-ды 6-ға бөлеміз, сол кезде 11,5 километр шығады. Оның екінші есеп. Ұлық ағаштың басына шығуға күніне 6 метр жоғары көтеріледі де, түнде 2 метр сырғанап төмен түседі. Ағаштың биіктігі 17 метр болса, ұлық ағаштың басына неше күнде жетеді? Бұл есепті шығару үшін алдымен ағашты елестетіп сызып алайық. Ағаштың басына дейін 17 метр екен. Енді ол бірінші күні 6 метр көтеріледі, сөйтіп 2 метр түседі түнде. Сонда ол 4 метр биіктікте тұрады. Енді қайтадан 6 метр көтеріледі, сөйтіп 2 метр қайтадан түседі. Сонда мына екі аралық болғанда 8 метр биіктікке келеді. Одан кейін тағы да 6 метр көтеріледі, 2 метр түседі, 12 метрге келеді. Енді ол тағы да 6 метр көтерілу керек, бірақ 5 метр көтерілген кездің өзінде 17 метрге жетіп қойды. Олай болатын болса, анау бірінші күн, екінші күн, анау үшінші күн, төртінші күні ағаштың басына жетеді деген. 13-ші есеп. Биіктігі 75 метр бағанмен ұлу өрмелеп шығып келеді. Күндіз ол 5 метр биіктікке көтеріледі, ал түнде ол 4 метр төмен түседі. Ол қанша күнде бағанның басына шығады? Бұл есеп алдыңғы есепке ұқсас. Бұл жерде биіктігі 75 метр болып тұр екен. Ол бір күнде 5 метр жоғары көтеріледі, төмен түсті дегенде минусқа қояды. Сол кезде бір күннің нәтижесі 1 метр болып шығады. Күнде 1 метр нәтижесі бойынша жоғары қарай өрмелей береді. Сөйтіп 70 күн уақыт өткен кезде ол 70 метр биіктікте тұрады. 71-ші күні күндіз 5 метр жоғары көтеріліп, ағаштың бағанның басына жетіп қояды. Сонда жауабы 71 болады.